Атқарушы билік үшін өткен апта қауырт іс-әрекетке толы болды. Шешілмеген мәселелер анықталып, олардың күрмеуін тарқатар жолдар қарастырылды. Көптеген кездесулер, мәжілістер тағы басқа ресми шаралар өтті. Айта кетер бір жайт, алғашында мекемелер басшылары, маман қызметкерлер қиындықтары жөнінде өңір басшысына тартын айтып, құлықсыз жеткізсе, енді қай ұжым болмасын өз проблемаларына әкім назарын аударуға тырысуда. Өткен ресми аптаның мән-жайын тілшіміз Достық Талғатұлы әңгімелейді. Өңір басшысы әлеуметтік сала нысандарымен танысу нәтижесінде мекеме жетекшілеріне міндеттер жүктеді. Аппарат кеңесінде де облыс әкімі Қайрат Қожамжаров бұл түйткілдерге ерекше назар қойды. Предлагаю начальникам областных управления здравоохранения, экономики, бюджетного. Облыстық аурухана жанынан балалар хирургиясы бөлімшесін ашу мәселесін білім, экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасына қарастыруды ұсынамын. Бұл жоспар бірінші жарты жылдықтың қорытындысынан кейін қолға алыну керек. Оған 260 миллион теңге қаржы қажет. Өте керек нысан. Кезек көбейіп келеді. Бүгінде балалар Астана қаласының ауруханаларына жазылып жатыр. Алайда олардың бәрі ем-дом алу мүмкіндігіне ие болып жатқан жоқ. Өңір басшысы сондай-ақ триатлон мектебінде жаттығатын балаларға жағдай жасау қажет деді. Ол осы бағытқа автобус қатынасын реттеу және көлік қоятын орын салумен байланысты. Қаладағы нөмірі 5-ші гимназия мектебі мен нөмірі 17-ші мектепке жөндеу жүргізуде назарға алынды. Өңір басшысы аудан әкімдеріне жергілікті жерлердегі кітапханаларды жақсартуға назар аудартуды тапсырды. Алайда бұл шешуді қажет етіп тұрған жалғыз мәселе емес. Облыс басшысының білім нысандарының жұмысымен танысу барысында бірқатар түйткілдердің бар екені анықталды. Ақан Сері атындағы мәдениет колледжінде бүгінде 405 шәкірт білім алуда. Колледж директорының айтуынша негізгі ғимаратқа жалғастырылып салынған құрылыс нысанын қайта қалпына келтіру керек. Оқу процесінде қажет болып тұрған бұл қосымша ғимаратты қалпына келтіруге 8 миллион теңгеге жуық қаржы қажет. Негізгі білім нысаны тарлық еткендіктен колледж ұжымы жертөлені жөндеп бүгінде аудитория ретінде пайдалануда. Жанайдар Мусин атындағы колледж өңір бойынша тек мемлекеттік тілде арнайы білім беретін жалғыз оқу ошағы. Шәкірттерінің 80% ауыл жастары. Олардың басым көпшілігі 360 орынға лайықталған жатақханада тұрады. Оның өзі күрделі жөндеуді қажет етуде. Сонымен қатар қосымша 120 орын салудың қажеттігі де туындап отыр. Еңбектеріңізге үлкен рахмет. Мен бүгін әдейі келіп отырмын. Танысайын деп өздеріңізбен. Қандай мәселе бар екенін. Біздің балалардың бәрі сондай талантты ғой жастар. Ауылдан қанша таланттар шығады. Соларды іздеп тауып, соларды өсіріп, елімізге қызмет жасайтындай деңгейге көтеру керек. Қазақ-түрік лицейіне барған өңір басшысын бірқатар халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздары, яғни лицейдің үздік оқушылары қарсы алды. Мұнда шәкірттер қазақ, ағылшын және түрік тілдерінде білім алуда. Жетістіктермен қатар кенже қалған мәселелер де бар. Ғимараттың мәжіліс залы жоқ, оқу кабинеттерде жетіспейді, жатақханасында орын тапшы. Облыс әкімі білім саласында туындап отырған әр түйткілдің шешілуін өз бақылауына алады. Өткен аптада облыс әкімі мәдени ошақтардың бүгінгі жай-күйімен де танысты. Көкшетау қаласы тарихының мұражайында облыс орталығының өткені туралы толық мағлұмат алуға болады. Мұнда барлығы 13 мың мұрағат бар. Музей басшылығының айтуынша мәдени нысан жөндеуді қажет етеді, әрі дәрістер өткізетін орында жоқ. Ал әдебиет және өнер мұражайына бай мұрағаттарын таныстыруға толық мүмкіндік тумай отыр. Себебі мұражайдың өз алдына ғимараты жоқ. Мәлік Ғабдуллин мұражайының да проблемалық тұстары бар. Музейге қорды сақтайтын орын қажет және өз алдына жеке автокөлігі болса деген ниеттерін білдірді мұражай қызметкерлері. Облыс әкімі бұл мәселелерді шешу үшін қаржы бөлу жолын қарастыруды тиісті басқарма басшылығына тапсырды. Өткен аптада есте қаларлық оқиғалар көп болды. Олардың бірі және бірегейі 29 жыл бұрын ауған жерінде із-түзсіз жоғалған интернационалист жауынгер Алексей Зуевтің мүрдесінің туған жеріне әкелінуі. Марқұм өзінің туған жерінде жерленді. Қаралы митингте сөз алған облыс әкімі Қайрат Қожамжаров батыр ұлдардың есімін ардақтау біздің қасиетті борышымыз деді. Әрі бұл шара Қазақстан қарулы күштерінің 20 жылдық мерейтойы қарсаңында жүзеге асып отыр. Алексей Зуев 29 жыл бұрын із-түзсіз жоғалғандардың тізімінде жүрді. Дәл сондай 19 қазақстандық интернационалист жауынгердің тағдыры әлі де беймәлім күйде. Мы в год проводим 2-3 операции. Ауған жерінде табылған мүрделерге қатысты ДНК сараптамасын жасау өте қиын. Осы жолы 2 зертханада жасалған жұмыстар оң нәтижесін берді. Өкінішке орай Алексей Зуевтің ата-анасы бұл күнге жете алмады.
Өткен 7 күннің ішінде Ақмола облысының 9-шы аймақтық туристік жәрмеңкесі болып өтті. Дәстүрлі іс-шараның маңыздылығы артып, қатысушылар саны да көбейген. Салтанатты ашылу рәсімінде облыс әкімі Қайрат Қожамжаров сөз алып, бүгінде туризм саласына мемлекет тарапынан қомақты қолдаудың көрсетіліп отырғанын атап өтті. Биылғы жылдың өзінен бастап, келесі жылдары көптеген миллиардтаған ақша бөлініп отыр. Ол бүкіл инфраструктураларға, сонымен басқа да жағдайлар жасауға. Сол себепті сіздермен біздің бүгінгі міндетіміз осы елімізге келетін қонақтардың, туристердің, оларға ұсынатын біздің ерекшеліктеріміз әрине өз орнында болу керек. Көрмеге өзінің бұйымын қойғандардың саны 300-ге жуық, жалпы қатысушылар саны 1000 адам. Туристік жәрмеңкеге индустрия және жаңа технологиялар министрлігінен, отандық және шетелдік туристік компаниялардан да өкілдер қатысты. Салтанатты шара барысында жәрмеңкенің мәртебелі меймандарына да сөз беріліп, Ақмола облысындағы туристік кластердің мүмкіндіктері жайында пікірлер айтылды. Бұл орайда Бурабай ауданының рөлі орасан. Оның жай жапсары облыстық әкімдікте өткен мәжіліс барысында сөз болды. Бурабай ауданы осы күнге дейін мүмкіндігі мол аймақ саналып келген еді. Алайда даму көрсеткіштері жағынан облысымыз бойынша ғана емес, еліміз бойынша да соңғы орынға тұрақтаған. Жиын барысында облыстық бірқатар басқарма басшылары да сөз алып, жағдайды растады. Облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының бастығы Мұратбек Таханбаевтың айтуынша, Бурабай ауданының өркендеу қарқыны басқа аймақтармен салыстырғанда өте бәсең. Соңғы 2 жыл ішінде Астананың азық-түлік қауіпсіздігін дамыту бағдарламасы бойынша ауданда бірде-бір жоба жүзеге асырылмаған. Бұдан басқа 4 көрсеткіш бойынша да ілгері шегіну байқалады. Өндіріс көлемі тарылып, шағын бизнес ошақтары құлдырай бастаған. Туу көрсеткіші төмендеп, қылмыстардың бетін ашу баяулаған. Ауданның білім мен денсаулық сақтау саласы да ақсап жатыр. Өткен жылы 2 ананың өмірі қиылған. Жұқпалы туберкулез ауруының таралуы жағынан аудан 16-шы орында. Басты себеп медицина кадрларының жетіспеушілігі. Мектепке дейінгі тәрбие мәселесі өткір күйде. 2000 бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Алайда ауданда өткен жылы бірде-бір бөбекжай құрылысы қолға алынбаған. Осындай кемшіліктерді жіпке тізгендей етіп айтып берген өңір басшысы шалалыққа қатысты шара қолдану туралы қаулы қабылдады. Дело в том, что у вас должна быть личная мотивация. Зор мүмкіндіктері бола тұра курортты аймақтың дамуын тұралату немқұрайлықтың бір белгісі. Жұмысты ширатпай еш нәтиже шықпайды. Салдыр салақтықтан арылып, сөзден іске көшетін кез жетті. Өңір басшысы Бурабай аудандық әкімдігіне 2012 жылға арналған кешенді даму бағдарламасын жасауды тапсырды. Бұдан бұлай курортты аймақтың тұралап қалған барлық саласына баса мән берілетін болады. Облыс әкімінің осы мәселеге жауапты орынбасарлары тапсырманың орындалуына бақылау жасайды. Басты мақсат аймақтың даму деңгейін тиісті дәрежеге көтеру. Достық Талғатұлы, Айнагүл Темірханова, Апта.